Таза Қазақстан акциясы аясында Маңғыстау облысының барлық елді мекенінде кезекті сенбілік ұйымдастырылды. Тұрғындар ауыл қала аумағын су айдындарының айналасын қоқыстан тазартты. Тал егіп саябақтар мен гүлзарларды абаттандыруға жұмылды. Ескерткіштерді тазалап, көше шамдарын жаңартты. Ал Ақтау халқы Таңсәріден теңіз жағалауын күл қоқыстан тазартуға шықты. Көпшілік жағажайдағы қураған қамысты орып, қала көшелеріне су септі. Бұл жолғы сенбілікке облыс бойынша 5000-ға жуық адам қатысты. Балашағам қасында, мана таңертеңнен бері біраз шаруаны бітірген сияқтымыз. Жалпы осы Ақтау қаласында, именно осы теңіз жағажайында көп адамдар келіп демалады, демалғаннан кейін кейбіреуі енді өзінің артынан қоқыстарын тастап кетеді. Сол қоқысты тастамауға, қаламыздың тазалығын сақтауға осы Ақтау қаласының тұрғындарын шақырғым келеді.